Тікелей эфирде жаңалықтар. Қызылордалық полицейлер өзгенің малын сатып жіберді деген күдікпен бақташыны ұстады. Осыдан 2 жыл бұрын аудан тұрғыны 53 түйесін жергілікті бақташыға сеніп тапсырған. Уақыт өте малын түгендеуге келгенде ол 21 түйесінің жоқ екенін біліп полицияға арызданған. Тексеру жұмыстарын жүргізген тәртіп сақшылары бұл жайтке малшының қатысы бар екенін анықтады. Белгілі болғанда оңай олжаға кенелмек болған күдікті түйелерді сойып, етін сатып, ақшасын өз қажеттілігіне жұмсап, жәбірленушіге 9 миллион теңгеден астам шығын келтірген. Қазіргі уақытта күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалып, сотқа дейінгі тергеп тексеру әрекеттері жүргізілуде.